Ұрлап қашқан көлікпен такси болмақшы болған күдікті ұсталды. Таңғы сағат 4:20 шамасында мейрамхананың алдынан Volkswagen Passat маркалы темір тұлпарды айдап кеткені туралы тәртіп сақшыларына ақпарат келіп түседі. Жедел іздестіру шараларына жүргізу барысында күдікті 49 жастағы ер адам мас күйінде ұсталды. Күдіктінің сөзіне сенсек, оған түнде такси тоқтамай қойған. Басқа амалы болмағандықтан көлікті айдап кетуге мәжбүр болдым деп ақталады. Бір қызығы, масаңдықтың әсері болса керек, түн жарымда көлік барымталаған азамат такси болып, адам тасып ақша таппақ болған. Бірақ полиция қызметкерлерін байқап қалып, жасырынуға тырысады. Нәтижесінде тұлпарды басқара алмай, көлік апаты орын алды. Сондай-ақ, осы азамат 2019 жылы тура осы оқиғамен істі болғаны анықталды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 346-бабы 2-бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.